Барлығыңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте оңай дайындалатын, әрі тойымды, дәмді болып шығатын дымламаның рецептісімен бөлісемін. Сондықтан видеоны соңына дейін қараңыздар. Алдымен бізге үлкендеу пияз қажет. Оны видеода көріп тұрғаныңыздай полукольцо етіп турап дайындап аламыз. Және бір үлкендеу сәбізді аламыз. Оны әсемдік үшін мен сияқты рифленый пышақпен турап алсаңыз болады, немесе жай ғана пышақпен кессеңіз де болады. Барлық өз еркіңізде. Орташа картоптарды да осылай орта белінен кесіп аламыз, яғни екіге бөлсек болады. Ал егер үлкендеу картоп болатын болса, оны 3 немесе 4 бөлікке бөлсек болады. Қатты майда ет жемесеңіз болды. Әрі қарай бізге капустаның үлкендеу жапырақтары қажет болады. Ол үшін осылай видеода көріп тұрғаныңыздай түбінен қатты жерін кесіп алсаңыз, өзі-ақ ашыла беретін болады. Шамамен 3-4 жапырағын бөлек алып алыңыз. Бұл тамағымыздың бетін жауып қоюға керек болады. Ары қарай капустаның өзін осылай кесіп, майда етіп турап аламыз. Бір капустаны толығымен де турамаймыз. Жай ғана жартысынан да тіпті аз кетеді. Осылай шамамен өзіңіз қарап турап аласыз. Болгар бұрышында турап аламыз. Қызыл болса да қосып жіберсеңіз болады. Енді қазанымызды отқа қойып, майымызды құйып, оны қыздырып, етімізді саламыз. Орташа бөлікке сондай бөліп алсаңыз болады. Сүйегі бар ет те бола береді. Жалпы бұл дымлама тамағына қойдың еті де, сиырдың еті де, тіпті тауық еті де кете береді. Ең бастысы осылай қызартып қуырғаныңыз жақсы. Етіңіз тұздалмаған болса, кішкене тұз қосып жіберсеңіз де болады. Менде сиыр еті осылай тұздалмаған, сол үшін кішкене тұз қосып, осылай қызартып, су тартылғанша қуырып алдым. Енді ары қарай бір слой ретінде пиязымызды қойып аламыз. Яғни осылай шашыратып, толығымен жабатындай саламыз. Оның үстіне капустамызды, яғни туралған капустамыздың жартысын қойып шығамыз. Сосын туралған картопымыздың да жартысын бір слой етіп қойып шығамыз. Сәбізімізді де саламыз. Қызылшаны кескенім көрінбей қалыпты, бірақ осылай қызылшаны да турап қосып жіберсеңіз болады. Дәмі де түсі де ерекше болып шығады, бірақ барлығы өз қалауыңызша. Сосын болгар бұрышын саламыз, және қалған капустамыздың осылай туралған түрін қойып шығамыз. Картопымызды да саламыз. Сонымен болгар бұрышын қоямыз. Чесногымызды саламыз, және 2 лавр жапырағын қойып, бір кесе суға специямен тұзымызды салып ерітіп, осылай құямыз. Және бетін капустаның үлкен жапырақтарымен жауып шығамыз. Менде 3 жапырақпен жабылды. Сосын бетін қақпағын жабамыз. Қайнағанға дейін жеткізіп, өте төмен отқа бәсеңдетіп, 1,5 сағаттай бұқтырамыз. Бір жарым сағатта біздің тамағымыз толықтай пісіп шығады. Енді үлкендеу жапырақтарын осылай ыдысымызға алып аламыз. Кейіннен оның үстіне тамағымызды қоямыз. Лавр жапырақтарында алып тастасаңыздар болады. Тамағымызды толығымен де араластырып шығамыз. Барлығының дәмі, түсі барлығы үйлесіп алады. Сонымен ыдысымызға салып, дастарханымызға ұсына берсек болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте оңай дайындалатын тағам, және
дәмді болып шығады. 1,5 сағаттың ішінде етіңіз жұмсақ болып піседі. Ал дастарханға ұсынарда бетіне ас көк сепсеңіз, үй ішіңіздің тәбетін одан бетер аша түсесіз. Егер менің видео рецепт ұнаған болса, лайк басып, каналыма тіркеліп, және жаңадан рецепттер жіберіп алмау үшін колокольчикке басып қойды ұмытпаңыздар.